президентіміз парламентте сөйлеген сөзінде білімге көңіл бөлді ғой. Білімге көп көңіл бөлі дейсіміз, білімсіз ел ол арғарай дамуына үлкен кедергі болатын біліп отыр ғой. Мисалы, бірнеше жоғарғы оқу орындарының филиалдарын ашу керек деді. Оның ішінде Россияның техникалық маманы бойынша, әсіресе мына батыс өңірінде деп айтып жатыр. Шын мәнінде бізде қазір көбінесе біздің елдерде гуманитарлық неге көбейіп кетті жоғарғы оқу орындар. Мен осы туралы айтқан, мысалы, заңгерлерін дайындайтын 60-тан астам жоғарғы оқу орны бар екен. Баста экономикада солай. Бізде сол гуманитарный салаға көп көңіл бөліп кеттік, а техника саласында маман жоқ, инженерлер жоқ. Мысалы, төмен жағындағы қазір енді колледждерді біз кішкене дайындап жатырмыз ғой. Сантехник, газ мәселесіне керек болса, сондайға маман дайындайтын, соған көңіл бөлу керек деп айтты. Шын мәнінде ол да солай. Бізде де техникалық былай вуздар бар ғой. Бірақ анда шетелдердің вуздары, мысалы, Бауманка дейді, мысалы, Россияда, басқа да жоғарғы оқу орындары бар, мықты-мықты маман дайындайтын. Вот солардың егер де филиалдарын ашатын болсақ, онда біздің жастар барады деп мен ойлаймын. Оның үшінде қазір грант бөлуді тоже екі есе көбейту керек деп айтып жатыр ғой. Если грант болса, мысалы, ауылдың балалары қазір өздеріңіз білесіз, халықтың жағдайын көп дарынды балалар оқи алмайды ғой. Вот соларға грант беріп, сол техникалық вуздарға түсіп, ертең бізге елімізді ары қарай алып баратын солар болады.